Барлықтарыңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. YouTube-тағы қазақша контенттің дамуына үлес қосып, менің видеоларыма лайк басып пікір қалдыра отырыңыздар. Бүгін оразаның 20-ші күні. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын, оразада тілеген дұға тілектерімізді Алла қабыл етсін. Ауызашардың бүгінгі менюінде көкөністер қосылған тауық аяқтарын дайындаймын. Көп уақытты алмайды және жасалу жолы өте оңай. Ең алдымен тауық аяқтарын маринаттап аламыз. Бұл үшін тауық аяқтарының арасын осылай пышақпен кесіп-кесіп қоямыз. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, осы видеоның астындағы подписация батырмасын басып тіркеліп қойыңыз. Тауық аяқтарының үстіне тұз, біраз қасық майонез, біраз қасық томат пастасын, паприка және қара бұрышты қосып, қолымызбен әбден араластырамыз. 35-40 минутта бетін жауып қоямыз. Енді көкөністерді турауға кірісеміз. Көкөністердің барлығын видеодағыдай ірі етіп турап аламыз. Турылған көкөністерге 3-4 ас қасық сұйық май құйып, тұз теуіп араластырып аламыз. Енді барлығын май жағылған противенге салып, үстіне жаңағы маринатталған тауық аяқтарын қойып шығамыз. Духовкамызға 180 градуста 45-50 минуттың ішінде пісіріп аламыз. Міне ауызашарға жасалған тағамымыз дайын болды. Енді тарелкамызға салып бетіне көк пияз сеуіп дастарханға ұсынамыз. Егер де осы видео сіздерге пайдалы болып жатса, ұнап жатса, кері байланыстарыңызды білдіріп, лайк басып, комментарий бөлімінде пікір қалдыра отырыңыздар.